Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Қазақ Реал. Бүгінгі видеода мен кар паркингтағы легендарный көліктерге аңшылық деген рубриканы жалғастыратын боламын. Бүгінгі менің мақсатым ол мынандай Порш болады. Осы Поршты алу керек маған. Обмен болса да, сатып алу керек болса да, қалай болса да, бірдеңе қылып алу керек маған. Видео өте қызық болады деген ойдамын, өйткені мына Порш өте өте қымбат тұрады екен, еще донат ақшамен екен. Осыны донатсыз аламын. Так, новый аккаунт ашылды. Маған Лада берді ең бірінші машинам қылып, бірақ бұны мен сата алмаймын, обмен де істей алмаймын бұнымен. Сол үшін маған ақша жинау керек болады. Қалай десеңіздер, конечно, уровень өтем. Көп уровень өтіп өтіп ақша жинау керек болады. Так, Жигули аламын мен. Осы Жигулиді әдемі қылып тастау керек қой. Енді маған уровень өту керек. Өте қызықсыз және ұзақ, бірақ ақша табу керек маған. Сол үшін уровень өтем. Так, бір уровень көбірек өтсе, маған көп ақша бермейтін болып қалыпты қазір. Бұрында бере беретін еді негізі, ол багты жөндеген екен. Сол үшін амал жоқ, бір уровеньді өте беретін баг істемейді екен. Амал жоқ, өстіп өтемін. Өте ұзақ уақыт өтетін боламын. One hour later. Үф, өттім ақыры. Көп уровеньді өттім және менің ақшам ол 146 мың жинап қойдым. Көп ақша, иә. Так, енді маған винил жасау керек. Істейміз. Ал бастаймыз винил. Сөйтіп әдемілеп тастау керек. Әдемі емес, мен негізі колхоз қылып істегім келіп жатыр, онша емес қылып ше. Сонда қымбатқа кетеді деп ойлаймын. Көреміз. A few moments later. Ұзақ уақыт өткеннен кейін мынандай винил жасадым. Колхоз, бір түрлі винил, бірақ почти бүкіл ақшам кетті. Мынау нелер қымбат тұрады екен, винилдің заттары қымбатқа кете ма, кетпей ма, көреміз енді. Мынау тартпай деген, әрең дегенде келдім ғой. Мына рыноктан ай далаға шығарды мені. Ай даладан келдім әрең дегенде. Тартпайды машина. Так, так, мына жақта Роллс Ройсты көріп тұрмын, может, сатып алады. Так, енді 500 мың дейікші. Ал, ей, қоймай қалды. Так, 500 мың. Е, так, неғып бұндай болып отыр? А, 500 мың. Так, уә, мынауың қайтеді? Қоймай ма, не? А? Қоймайды екен. Так, 500 мыңға қоямыз. Уә, мынау мына серверді көреміз енді, не болады. Так, тағы бір рет көрейін, может. Е, Жигули сонда не емес па, машина емес па? Так, 500 мың. О, қойылды. Енді күтеміз, может, бір жақсы адам сатып алатын шығар. Ей, өлә, 1040-шы сервер. Қоямыз, 500 мың деп жазамыз. Сосын әдеттегідей ешкім алмайтын шығар. Е, мынау қоймайды ғой, мына бак ненің. Тұршы, кетші, бар, кет, бар, беха, кет, бар. А, қойып алдым. Так, күтеміз енді, до конца күтемін енді осы жерде мен. A few moments later. Әлі тұрмын, әлі тұрмын, алмай жатыр ешкім ше. Aynen yetiştir de bu satma. Не үшін алмайды? Әдемі ғой неге? Өлі, алды, ема, алды. Сразу шығу керек мына жақтан. Так, меню. Болды, шығып кеттім. Так, енді осы 500 мыңды, 500 мыңға қандай машина алсам болады екен, көреміз. Так, бір BMW алғым келіп тұр негізі ше, бір легендарный бір BMW бар. Мына фотода көріп тұрсыздар. Міне, осы BMW-ны мынандай қылып жіберу керек қой. Кеттік ал. Мынандай топовый қылып істеуге тырыстым. Өте әдемі шықты деп айта алмаймын, бірақ болады негізі. Бір сағатта ма істедім. Еңбекті бағалаңыздар. Так. Бұны сатамыз енді. Қанша сататынымды білмеймін. Әдемі қылып істеуге тырыстым барынша. Бірінші серверге кірдік. BMW әдемі. О, тағы BMW тұр ғой. Ескі легенда мен қазіргі легенда ғой. Ала ма? Ала ма, алмай ма, көреміз. Так. Алшы, өтініш. Давай, кетті ал. Обмен қалдай ма? Қалдыш, брат. Брат, қабылдасайшы. Қабылдамады, короче. Үш-төрт адамға обмен лақтырған едім, ешкім қабылдаған жоқ. Мына жақта Макларен тұр. Қызыл Макларен. Ауысқысы келіп жатыр ма, білмеймін. Обмен лақтырдым, көреміз қазір. Так, күтейік кішкене. Осы Макларенді алсам негізі әдемі болатын еді. Так, ала ма, алмай ма? Ема, алдым Макларен. Сразу шығу керек қой. Ойынның ең басында Ладамен бастаған едім, ал қазір Макларен бар. Осы Макларенмен мен ойлаймын, Порш ала алатын сияқтымын сразу. Көреміз қазір. Порш, ол Порш өте сирек кездеседі негізі. Так, бірінші серверге кірдім, қазір көреміз не шығатынын. Порш бар ма, жоқ па, көреміз. Тек Порш қана іздеймін. Так, мына толпа машина арасында бар ма? Толпа машина арасында Порш тұр ма? Тұрған жоқ. О, автобус. Бұрында осы автобусты қанша іздеп ала алмай кеткен едім ғой бұрынғы аккаунтымда. Іздемеген зат шығады да, иә. Көреміз қазір, Порш может келіп қалар. Бір емес, екі автобус тұр. О, Ламбо. Ламборгини. Керек емес машиналар тұр ғой мына жақта. Екінші сервер. Әлі Порш тапқан жоқпын мен. Бағана бірінші серверде өте ұзақ уақыт отырдым. Может келіп қалар деп, бірақ келген жоқ. A few moments later. Ема, Порш таптым ақыры. Видео өшіріп қойып іздеп жатқан едім, шықты. Так, ала ма, алмай ма? Е, алмай ма не? Алшы, брат, тағы жіберем. Ала салшы, брат, братан. Макларен мен Порш обмен жасай аламын ба, көреміз. Так, күтейік кішкене. Біреу жарыс тастап өліп бара жатыр, гонка. Ондай жағдайда емеспін ғой мен қазір. Может, алатын шығар. Шанс қой мынау маған. Ема, алдым Порш, мәссаған. Видеоның ең басында Ладамен бастаған едім. Қазір мақсатыма жеттім. Осы видеоның Поршты алдым. Мәссаған. Порш алдық. Так, мотор қандай? Мәс, моторы ең мощныйында тұр ғой. Басқа заттар ше? Мә, бүкілі алынған ғой. 1695 хпсы бар. 1695 аттың күші бар екен. Так. Жай жүре ма не? Қатты ма? А, біртүрлі ғой. Так, бір нәрсе дұрыс емес мына жақта. Дрифт машина. Ема, дрифт па не мынау? Бағана серверде қатты жүріп жатқан еді. Так, артқы жетекке қойып көрейік. Біртүрлі машина екен негізі ше, қатты жүре ма? Бағана серверде бір қатты жүріп жатқан еді ше бір. О, міне, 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 қатты жүреді. Бүкіл қаланы шаңға батырып жатырмын мен. Так, тормоз басып, газды бассақ, міне, қатты жүріп кетеді. 200-бен кетіп бара жатыр. Мә, мына драгқа өте мықты машина болады екен. Так, 300. Мына машиналардай бәрін тастау керек. Так, 300, 400. Так, тормоз баса берейін, қазір мына жақта қадалып қаламын әйтпесе. 400-бен келіп мына бәлеге соқсам, стратосфераға ұшып кетемін ғой. Так, максимальный скоростын білмеймін әлі. Мынаған соғысып қалдым, қадалып. Короче, бүгінгі видеоның мақсаты орындалды. Мен Поршты алдым. Көліктерге аңшылық рубрикасының тағы да бір бөлімі осымен бітті. Видео ұнаған болса, видеоға лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Арнаға тіркеліңіздер. Келесі кездескенше.